мойындайсыз ба? Орнымызды жинақтадыңыз ба? Өкіметке қылған қарсы іс-әрекеттеріңіздің барлығын жаздыңыз ба? Қашаннан бері мұрзалыққа жетіп едім. Дегенмен мұрныңыздан қан ағып жұмыс жасаған жоқсыз. Петербургте оқыдыңыз. Дубаға депутат болдыңыз. Түркістан үкіметіне депутат болу, премьер-министр болу оңай ма? Қалай сол көзімен сізді мырза деме, не дейме? Мен еліме еңбегімді сіңірдім. Аяғымнан жерім жоқ. Мен оқытқан генерал Топоковский. Ол да Ресейдің интеллигенті. Ал мен сияқты оқуға талпынған жас жігіттерді білімге тартып көмектескен азамат. Ал мен болсам патша үкіметінен стипендия алып оқыдым. Сендер сияқты бетімнен қаққан емес. Доғар! Дәл осы сөзің үшін сен сотталасың. Үкіметті ансап қалыпсың ғой, е? Патша үкіметін ансап қалыпсың ғой. Біз екенбіз ғой сенің қолыңнан қағып жүрген. Мен балшевиктердің келгенде қарсы емеспін. Соған көзім жетпей келеді. Ал сендер қара халықты қанға бөктірдіңдер. Ашығып жатқан жұртанау. Сендер ұмығасыңдар. Мына сен нағыз атылу жазасына кететіндер бірі болу керексің. Сенімен басқаша сөйлесу керек. Дәл осылай сөйлесу керек сенімен. Несчастный интеллигент. Дармоед. Ел көргенді мен де көрдім. Жүрегім қан жылайды. Қолдан келер шара жоқ. Менің Гүлбануым, мен сертімде тұра алмадым. Мен өмірімде бірінші рет сертімде тұра алмадым. Бірақ ол маған байласты емес. Екеуміз еліміздің көркейгенін көреміз деп едім. Бірақ аштық пен жалаңаштық елімнің қырсығынан қырмай азап болып жабысты. Көшеде жатқандар уақытылы жиналмай көмусіз қалып жатты. Жалған дүние ай! Бейбіт күн болар ма екен? Еркіндік елі сезер ме екен? Еркіндік таң атар ма екен? Атар ма екен? Алып кетіңдер. Тұр орнына. Бас аяғы. Жүр. Яғашым. 23 ақпан 1970 жылы Қазақ СССР-нің жоғарғы сотымен және 31 наурыз 1970 жылы КСРО-ның прокуратурасы Тынышбаев Мұхамеджанның мемлекет алдындағы еш қылмысы жоқ, адал жан болып толық ақталғандығы туралы қаулысы шығады.
халқының мүддесіне арнаған небір қиын қыстау замандарда өзінің біліктілігі мен білімінің арқасында қазақ үшін оңтайлы шешім қабылдап, ел үшін тың басқармаларды қолға алған бір туар азаматтың еңбегі қашанда ерен, өмірі кейінгі ұрпаққа үлгі екені анық. Мұхамеджан Тынышбайұлының өмірі мен қызметі, археографиялық ізденістер, тың деректер атты баяндама жасау үшін ортаға тарихшы, гуманитарлық ғылымдар магистрі, PhD докторант Стамшалов Еркін Иманғазыұлын шақырамыз, қошемет беріңіз. Шын мәнінде екі үлкен мерекенің қабаттасып келіп отырғаны дара тұлға. Бір адамның өмірінде былай мәдени қызметі болсын, ғылыми, мемлекеттік, саяси, сонша оқиғалардың бір өзара ұштасып тар уақытта көрініс беруі бұл әлемдік өмір баяндар тарихында сирек кездесетін оқиға. Сондай оқиға осы біздің Мұхамеджан Тынышбаев ағамыздың. Біздің мына Мұхамеджан Тынышбаев атындағы музейдің атқарып жатқан ғылыми жұмыстарының аясында осы кісінің ғұмырбаяндық жаңағы биохроникасын қалыптастыру жөнінде зерттеу жұмыстары жүргізіліп жатыр архивтерде осындай. Соның аясындағы тың деректер қазір қандай зерттеулер болып жатыр, не жаңалықтар бар, сол туралы баяндамамды қысқаша айтып өтуге келесі нені өткіземіз. Хат жазған омбыдағы Колчак үкіметіне. Одан шын мәнінде ол тарихи деректерде Колчак Қытайға ақша жіберген, өрде қазақтарға оны егер қазақ мына кеңес үкіметіне қарсы шығатын болсаңыздар, мен сендерді қолдасаңдар, мен көмектесем деген сияқты нәрселер болған. Бұл осы бір кезеңіндегі нәрселер. Бұл Ресей мемлекетінің әскери мұрағатында сақталған. Келесі мынау, бұл екінші құжат 1919 жыл. Алаш зиялыларының бір бөлігінің кеңес үкіметінің жағына өткен кезі. Себебі азамат соғысы солтүстік майдан тасырлап осылай қиян кескі соғыс кезінде сондай саяси таңдау жасалынды. Сондай жағдайда мына бірінші құжатты Алматы Қазақстан Республикасының орталық мемлекеттік мұражайында Тынышбаев атқыштар дивизиясы 9-шы бригада саяси бөлім меңгерушісі Баранов дегенмен кездеседі. Оған барып өңірдің жағдайларын айтқанда Барановтың мына бірінші құжатта жазылған мен қазақ халқының көсемімен кездестім деп өзінің жоғарға жазған өтініштері несі бар, хаты бар. Одан кейін осының екінші жағында осы солтүстік жетісу халқының апатты жағдайлары туралы енді кеңес үкіметіне хат жазады. Яғни мыналардың барлығы көшіп кетті, босқыншылықтың қамытын киді, Қытайға кетті, оларды қайтару керек, жерлер бос қалды, ошақтағы жағдайлары, адамдар сатылды. Мына Қытайға барған қазақтар бірінші үлкен үркіншілік кезінде 16-18 жылдарда ол адам сатулар болған. Яғни күн көру үшін өздерін мына атақты Нұрбаба Өмірзақов деген біздің жоғарғы цехтің төрағасы болған кісі бар, сол кісінің інісі сатылып кеткен. Сондай ауыр жағдайдағы халді осы хатында ол кісі түсіндіріп, сондай кеңес үкіметінің назарын аударуға тырысқан. Келесі. Ол осы жерде бір айта кететін нәрсе, мына ғалымдар бар, зерттеушілер бар, Тынышбаев өмір баянының әр кезеңдері бойынша биохроника толықтырыла береді. Соның ішінде бүгінгі осы баяндаманың жаңалығы болады деп ойлаймын. Бұл 1925-26 жылдардағы Қызылорда қаласын салудағы қызметі. Бұл Қызылорда бойынша бұл өзі Астананың Орынбордан Қызылордаға ауыстыру жөнінде Орынбор ол кезде Қазақстанның автономиялық өлкесінен ол алынып қойылды. Енді қала таңдаған кезде Қызылорда таңдалады. Сол Қызылорда таңдаған кезде сол Қызылордаға көшіру жөніндегі ненің үлкен комиссияның төрағасы болып Аспандияр Кенжин, ол да алаш зиялысы, сол кезде қаржы министрі, осы жұмыстарға Тынышбаевты тартады. Сонда мына бірінші екінші құжатта Тынышбаевтың Түркістаннан, жаңағы Түркістан АССР дейді ол кезде орталығы Өзбекстан, Ташкент қаласы, содан арнайы Қызылордаға алдырылғанын айғақтайды. Келесі. 1924 жылдың осы ненің алдында, 2-7 сәуір аралығында Жетісу облысының комиссариатының уәкілі ретінде жұмыс істеген. Бұл да архив құжаттарымен. Ал енді мынау келесісі 25 жылдың 9-шы ақпанында Ақмешіт қаласының ауыстыру туралы орталық атқару комитетінің қаулысы қабылданады.
қаулын жүзеге асыру үшін арнайы комиссия құрылып, техникалық комиссия құрылып, оның Аспанжар Кенжел осының жұмысына басшылық жасау үшін құрылыс комитеті дегенді құрады. Құрылыс комитетінің төрағасы болып Абылай Серғазиев сайланады, техникалық жағынан оның орынбасары болып Мұхамеджан Тынышбаев бекітіледі. Мен көріп отырған құжаттарымызда тағы да бір таныс адамның аты бар. Ол Әлімхан Ермеков. Ол кезде ол екінші болып тұр, ген планның жоспарлау бөлімінің бастығы болған Қазақстанның. Келесі. Осы Тынышбаевтың халық комиссарлар кеңесіндегі мына ең алғашқы Қызылордада, жоқ, қайталаңыз, ең Қызылордадағы бүкіл құрылыстарда Тынышбаевтың қолтаңбасы бар. Сол кездегі ескі құрылыстарда. Соның ішінде аупарткомның үйі дейді, халық комиссарлар кеңесінің үйі дейді, орталық атқару комитеті, бүкіл үкімет көшіп барды ғой. Бір ғана ОГУ-дан 46-64 адам көшіп барған. Барлығы орын жоқ, үй тауып беру керек. Сондай жағдайда өте қысқа уақытта Тынышбаев осы жұмыстарды ұйымдастырады. Содан кейін бұл жұмыстар, білесіздер өздеріңіз, бұл кісі бірінші Александр атындағы Петербургтағы жол құрылысы институтының түлегі, инженер, жол маманы. Ал құрылыс бойынша мамандыққа басқа да адам керек болды. Осы кезде сол Тынышбаевтың бірге оқыған, одан бір-екі жыл бұрын бітірген орыстың үлкен архитектор ғалымы несі Александр Владимирович Будастиді шақыру жөнінде ұсыныс болады. Яғни Будастиді келген кезде осы Тынышбаевтың ұсынысымен техникалық комитеттің қасынан сондай техбюро, арнайы бюро құрылады. Келесі. Ол ана осы құрылыс бюросы деген құрылады, мына барлықтарында ол құрылыс бюросын оны бақылау Тынышбаевқа тапсырылады. Осы кезде келесі ол ары қарай өтейік. Құжаттарда Қызылорда қалалық туралы құрылыс комитетінің техникалық мәселелер жөніндегі орынбасары құрылыс комитетінің бас инженері болып тағайындау, оған 350 сом көлемінде жалақы мөлшерін белгілеу туралы Серғазиевтің анау бірінші тұрған қызметтік хаты, екінші сол хаттың негізінде шыққан халық комиссарлар кеңесінің бұйрығы. Келесі. Тынышбаев Қызылордадағы мекенжайы Қызылорда қаласындағы Шумиловский көшесі 20-ші үйде тұрды деп көрсетілген. Тынышбаевтың есептеулері бойынша Қызылорда қаласының құрылысы бойынша ғана емес, үкіметтік мекемелердің көшіп келуіне байланысты Қызылорданың байырғы тұрғындарынан үйлерін бәрін алып алған. Национализация қазіргі тілмен айтқанда үкіметтің пайдасын алған. Сол национализацияланған үйлерді құрылыстың барлығын ремонттау үшін үлкен мемлекеттің шығыны керек болды. Мына құжат оң жақта тұрған. Ол Тынышбаевтың өзінің қолымен есептеп шығарып, сол жөндеу жұмыстарына қандай қаржылар керек, соны айтқан есептеулері. Келесі. Құрылыс күз айларында құрылысы біткен ғимараттарды қабылдау актілері жасалды. Біткен құрылысты қабылдау алу актілері Тынышбаев пен Будастидің қолдарын көреміз мына жерде. Жаңағы неден шақырылған үлкен архитектор осы құрылыс бюросының бастығы. Оқшаулау тәсілі де изоляция. Анау астың іргетас пен келесі қабырғаның ортасындағы қазір қара қағаз салады, сол кезде сондай мәселелер болады ғой. Соны не істейміз деген кезде Тынышбаев туземный способ изоляции деген нәрсені ойлап, жергілікті халықтардың көне кесенелерді қараған, сол туземный способ қазақтардың көне құрылыс салу түркі дүниесінің тәсілдерін пайдалана отырып, кәдімгі шиді, ол шиді жаңағы извес әкті еріту арқылы сол шиде қосып, осыны пайдалану жөнінде хат жазады. Хатта сол нәрсе болады. Бұны ұсынған Тынышбаев болады. Бұл не Будастидің шақырылғаны, Будасти енді ақшаға шақырылды, арнайы онымен келісім шарт жасалынды. Келесі. Мына кісі Александр Владимирович Будастиди, Тынышбаев пен Санкт-Петербург Александр атындағы жол құрылыс институтының түлегі. Бұл 93 жылы бітірген, а Тынышбаев 6 жылы бітірген. Мына кітапта Кубырков деген инженер Будастиди деп. Осы Тынышбаев туралы мына кітап 18 жылы шыққан. Тынышбаев екеуінің жолы екі мәрте тоқайласқанын жазады мына автор. Бұл біріншісі Жетісудің жаңағы Жетісу темір жолын салған кезде Будастиди сонда болған, екінші осы Қызылорда қаласын салған кезде. Келесі. Міне Қызылордадағы мына құрылыстар, ол кездегі Красная столица Қызыларды дейді, осы Қызыларда үлкен нәрседе бәрі жаңағы Тынышбаев пен Будастидің сол кезде архитекторлардың, енді архитекторлар өте көп шақырған. Келесі. Будастиди құрылыс бюросын басқарды, құрылыстың бүкіл техникалық шешімдерді үш адам қабылдаған. Кәдімгі Қызылорда тарихындағы. Ол Тынышбаев, Будастиди, Давыдов. Әне мынау тұрған құжатта сол үшеуінің қолдары бар. Мысалға енді бұл тарихтың бір несі ғой.
сол жерде түрме үйін салу туралы ұсыныс болады. Алдымен үкімет НКВД, НКВД оған айтады, 100 адамға деп, ал бұксы салмайым деп, мұрқатта біз 200 адамға сметасы салмайым деп, өзімді жасып бірген нәрсе кейілсе. Енді бір нәрсе ғана айта кетейін, мына қолдарыңызда тұрған бұл Тынышбаевтың өзінің қолымен жазылған хаты, кәдімгі өз қолымен жазылған 6-шы еді келесі. Енді бір нәрсемен ғана аяқтайын, мынау ауырған туралы мағлұматтар одан кейін. Келесі. Мына бір нәрсе, біз енді Тынышбаевты екі рет сотталды деп білеміз. Бұған өмірбаян жазған кісілер айтады. Жаңағы көріністегі ол 37 жылға соңғы сотталғаны, содан кейін Ташкентте қайтыс болғаны. Екіншісі 30-шы жылы. Ал екі ортада 1928 жылы дәл осы Қызылорда құрылысы үшін тағы да бір рет сотталған жөнінде дерек табылып отыр. Жаңағы Будаси бастаған архитекторларды, инженерлерді соттап, ол кезде кімде Тынышбаевқа 2 жыл шартты мерзім берген. Бірақ ол кезде 10 жылдығы жаңағы Құлды Қазан революциясының 10 жылдығына байланысты амнистия болады да соттылық бірден алынып тасталады. Бұл сот Қызылорда қаласында 19 күндей созылады. Степная «Правда» газеті ол туралы әр күнінен беріп тұрады. Келесінде мына суретте сол нәрсе бар. Келесі. Мына жердегі мына карикатура сияқты Будасидің соттағы мына ең қызық жері өзінің солардың архитекторлары салған үйде соттаған ғой мәдениет үйінде. Қысқаша айтқан кезде осы бұл зерттеулердің әлі де көптеген салалары бар. Әр жылда не істеді, қандай нәрсе атқарды, биохроникасын нәрсе жазу бұл тек қана бір ғана қыры. Сонда қарап отырсаңыздар қаншама зерттеу бағыттары көрінеді. Біздің енді болашақта мынау Өзбекстан архивтері, Қырғызстан архивтері, Ресей архивтері көптеген құжаттар бұл мәселелерді жан жақты қарауға рұқсат береді. Уақыттарыңызды алсам кешірім сұраймын, рахмет сіздерге. Ортамызда бір қошемет қойсаңыздар болады. Бұл кісі Мұхамеджан Тынышбайұлының қоғамдық саяси қызметіне арналған саяси тұлғаның 140 жыл толуына орай түсірілген Мұхамеджан Тынышбаев ғасыр жобасы атты ғылыми-танымдық деректі фильмнің республика көлемінде насихатталуына үлкен үлес қосқан. Анасының аузынан естіген оқиғаларды баяндап естеліктермен бөлісу үшін өзіңізді және сондай-ақ Алматы қаласынан арнайы келген тарих ғылымдарының докторы ол кісі келмеді алаштанушы ғалым Жүгенбаева Гүлбану Саламадинқызы. Болысы келген жоқ. Екі Тынышбаев университетіне екі профессор келді. Біреу Ғалымжан Қожахатович. Ғалымжан Қожахатұлы ортаға шақырамыз. Келіңіз. Қошеметтеріңіз. Сіздерді сөйлесіп, таңатқанша сөйлей аламын мен. Өйткені мен шетте бірінші класқа баратынан бастап, Тынышбаев туралы шешемнің жаңа өзіңіз көрдіңіздер, еңірегенде етегі толып жылағанынан, сонан көкіректі қан боп қатып қалған. Маған таңғы екке тұрғызып сөйле десе сөйлей беремін. Сондықтан сіздерде мен сияқты қарттар бар екен, осы жерде әрең отырған. Мен енді екі рет аварияға түсіп, 81-демін әрең жүрмін. Сонда да мына Абсаметовна шақырғаннан кейін атаның 145 жылдығына келдім. Ертең жоқ, бір күні Тынышбай ауылына барам. Бізде әлі Тынышбаевтарым жалғасып жатыр. Мен бір ұмытпай тұрғанда айтайын, бір жеріне түртіп жазып қойыңдар. Мына музейдің алдындағы мына тұрған Тынышбаев тіріліп келгенде бүгін өте қуаныштымыз біз. Сондай сізге қатты риза болдым. Екінші, менің бір желанием, мына жерге мына халықтың көзінше айтайын. Сахараны Түркістанмен түлеткен, арғы ісімін туған ел ту еткен деген лозунгты жазып қойсаңдар, айғайлатып. Бүкіл Жетісудың тарланы Тынышбаевқа жырламағанда кімге жырлайсыңдар? Енді жаңа айтып жатыр ғой, Тынышбаевты ғасырлар бойы жырлай беруге болады. Ана Александр I-ның атындағы музей жаңа салған не әлі жұмыс істеп тұр. Сол сияқты Тынышбаев бүкіл қазақ еліне үлгі. Ол бүкіл қазақтың атасы, жалғыз Нұршакен Жүнісовнаның атасы емес. Осыны ұлықтап жатқан адамдардың барлығын қазақ елін Тынышбаевтың аруағы қолдасын деп айтқым келеді. Енді мынаны іздеушілер, жаңа тарих танушылар, архивке барушылар биыл бір өте сондай бір бақытты жыл болайын деп тұр. Біздің жаңа Тынышбаев танушы Жүгенбаева Гүлбану 10-шы үйінен 25-ші үйінге шейін
Петербургқа 4 ғалым барады, архивтанушы. Солар тағы құжаттар. Тек жаңа Петербург емес, қай жерде тұрып жүрсе, бәрі жерде еңбегі сіңген. Көрдіңдер ғой. Шежіресін жазды, темір жолын салды, туннелін салды, көпірлерін салды. Мына сіз жеткенше айтып келдім маған, көпірді қалай салды. Жаңа Азамат айтып шықты ғой. Нені қалай ана берік материалды қалай ойлап тапқан. Ол темір жолда да сол. Мына Семейде салған кезде құм тас сонан жаңбыр жауып тасқын болады ғой көктемде. Сол кезде темір жолдың жолын салу қиын болған. Сол кезде ойлап тапқаны темір жолдың бойына темір жол қатып дұрыстыру үшін шеңгел. Шеңгелді егіп, сол шеңгелдің анау шеңгел мақта материал ғой енді өздеріңіз білесіз. Сол соның бойымен сол шеңгелді ана ағып кетпес үшін, құм тас ағып кетпес үшін жасаған. Енді қазақтың ескі тарихи дүниелерін білесіңдер, соны әлі сақтанып келе жатқан қазақ еш уақытта өлмейді. Қазақ халық тұрғанда тынышпай өлмейді. Киргизский народный совет алашарда дейді. Жаңа Әлихан Бөкейхан түрмеге салғанда тынышпай қолға алған, тынышпай түрмеге салған кезде Әлихан Бөкейхан. Екеуі бірдей қызмет. Сонда ана Шанбай Тұрдықұл айтады. Біреуін жоғары, біреуін төмен деп айта алмаймын, себебі олардың екеуі бірдей тұлға. Анау біреуі председатель болған, екінші орынбасар, екеуі кезек-кезек. Түрмеде отырса да қазақтың қамын ойлаған. Мынау тоже сол Семипалатинскийде қол қойған қазақтары. Мында да алашский степной конный полк дейді ме, полкты басқарып әлгі комиссар болған екен, қол қойған. Және мынау 25-ші октябрьде 1918 жылы Тынышбаевтың қол қойған құжаттары осыны мен жаңа директор музей абсонатымға тапсырамын. Енді бір ренжейтінім Тынышбаевты Левсинский уезі анау тоқпатын жерінде Глиневка немене деп атады, тоқпатын жері жаңа Жыланды. Жыланды да туған жоқ. Талдықорған осы, Сарқан тауданы, мың рет айтамын, ешкім біреу бір жерін алғанда жаза береді. Тынышбай ауылы бұрынғы Ешкілмес сайы, Тынышбай сайы қазіргі Қарғалыда туған. Ал жайлауға кетіп бара жатқанда біздің жаңағы садығымыз жері ана үйген тас Жыланды арқылы өтетін. Ал бұл кісілердің жайлауы суық жайлау деп жамантаста біз жайлауға шыққанда мен 7-8 класс оқығанда менің анам көрсететін, міне біздің жайлау ана құздың екінші жағындағы ровный көп көмбік жасыл жайлау болған, суық жайлау деп аталатын. Мына суретті жаңағы кімдерге әбсәметованаға директор музейге әкелдім. Мен тәуелсіздіктің алтын бесігін тербеген алашорда, сондықтан сондай планшет жасайтынмын, сонда үлгітіп алып келдім. Оның кейін біздің Тынышбаев академиясында әрбір осы неде биылғы жылы 2024 жылы Тынышбаев жылы деп жарияланды. Сосын алаштың ардақтыларының ішінде барлығының артында мұрагері жоқ. Бірақ Құдайдың берген бір жақсылығы қандай түрмеде, Воронежде, қай жерде жаңа көргенде көрсеңдерде сол Тынышбаевтың 6 жасар баласы Россияда қалып қалып, қазір докторын алып, оның баласы Асқар Тозы докторын алып, ғалымдар және қызы дәрігер Тозы престижный госпитальдің лаборатшы осы жылы келе алмайды, күзге мүмкін келеді. Мынау семьясымен түскен суреті осы музейге қойса деп алып келдім әдейі. Мынау өздеріңіз білетін Сарқандтағы осы қазақтың тәуелсіздігі үшін жанын тапсырған Тынышбаевтың не Астанада, Алматыда енді университеттің атын алып тастап атын берді. Қазір енді балаларыңыз оқыса, кім темір жолшы боламын десе, Тынышбаев университетіне келсін. Тынышбаевтың мынау Сарқандта осы 17 миллионға шығарған, биыл енді осы жерде де Жетісуда Тынышбаевтың ескерткіші қойылады деп естідім. Сол енді іске асса екен, бәрілеріңіз соған үн қосыңыздар. Мынау Тынышбаевтың баласы алғаш келгенде 67 жылдан кейін тауып алдым, қазір 93-тен 94-ке кетті. Міне тұр, мына Тынышбаевтың қызы, мына Заманбек Нұрқади. Заманбек Нұрқади тірі болғанда Тынышбаев енді бұдан да жақсы
ұлықталатын еді. Тәуба, сіздердің барларыңызға халық, халық бар жерде Тынышбаев өлмейді. Мынау жаңағы Тынышбаевтың баласы неде Уфада авиационный институтқа экзаменсіз алатын болған, бәрін 3 километрге самолет ұшырған. Осы бәрі жағынан жан жақта Тынышбаевқа нағыз тартқан баласы осы Дәулет аты. Бірақ фамилиясы анасына жазғызған, мына неден түрмеге түсмесін деп. Сол кісі мынау 25 жыл ілулі тұрған сол жаңағы Уфада. Қазір 93-94-ге кетті, самолетті алмайды екен, биыл келе алмаған қалған себебі сол. Мынау сол Тынышбаевтың жылда 12 майда біз Алматыда болатын боламай қалды. Мынау жаңа өздеріңіз көрген Мұхамеджан Тынышбаевтың өз қолынан Майымы Милымы Дәулетіков деп 1913 жылы салған суреті. Бәрін мен ана арсеметовна осыны түсіріп алып, осы неге мынан керек жоқ. Енді мен біз әлі жылдың аяғына шейін тойлаймыз. Арсеметовна айтқан биыл ғылыми конференция болады. Ол бұдан да үлкен сондай ауқымды түрде болады. Алла бұйыртып, еліміз сау тірі болса, амансыз болса тек көрсеміз. Ал Тынышбаев тек темір жолын салған жоқ, жаңа барлық жүйеде жұмыс істеген, бар салада ол кісі алда болған. Білесіздер оны. Мынау әлгі Ақтабан шоғырында шежіресі ішінде әлгі схемасымен бәрі шежіресі. Соны Бауыржан Оспанов шығарыпты. Мен азғантай ақ, мен мына кітапты осы музейде Рүстем Әбсәметовна сізге тапсырамын. Мыналардың бәрін суретін түгел түсіріп, мына неңе сақтайсың, музейде сізге. Суретке түсіріп қойыңыз бір рет. Иә. Содан кейін жаңағы сөзімді жерге тастамасам, жаңағы Сахаран Түркістен өткен ағасымен туған ел Түркістен деп біздің қазақ осы Тынышбаевтан басқа осы Жетісуда Бекұстап кімі бар. Сондықтан соны жазып қойыңдар. Екі мектептің аты, біреуі Қонаевтың салған Тынышбаев мектебі 31 жыл болады. Мен келгем онда, сол жылы мен 49-дан 50-ге кеткен жылым мен. Екінші мектеп Түркістан облысы Қызыл көпір мектебі Мұхамеджан Тынышбаевтың атында болды. Сол бір баланың атын Мұхамеджан қойыпты. Сол балаға жыл сайын сол Мұхамеджанның атамның құрметіне сол мектепке барып тұратын болам. Екінші бір бала, мына кісі барып, мына кісінің баласы. Бұл кісі де сонда. Енді осы жерде Макаренко мектебі бар екен ғой. Кім бар? Сол Макаренкені қоймаймыз, Мұхамеджан Тынышбаевтың атын қоямыз дейді. Соған мен ризамын. Сол Тынышбаевтың аты қойылса, сол мектепке де келіп, сіздермен қатынасты үзбей тұруға уәде беремін. Құрметті халайық, бүгінгі той, бүгінгі мереке құтты болсын. Өйткені ту Алматыдан келіп тұрғаннан кейін атағыңызда бір екі ауыз сөз айтайын дедім. Өйткені Мұхамеджан Тынышбаев атындағы жоғары оқу орнының біз Қалижан Серкова екеуміз сояқтың профессорларымыз. Сіздерге белгілі КазАТК деген бүкіл халыққа белгілі болатын. 2000 жылы Мұхамеджан Тынышбаевтан аты берілген, 21 жылы Мұхамеджан Тынышбаев атынан айырылып қалдық. Бірақ осы юбилейге, осы мерейтойға байланысты шығар, осымен сәйкес келіп атыр. Біздің академиямыз университет атағын алды және атамыздың атын қайырып алды. Соған зор қуанышпен сіздерге хабарлаймын. Университетімізде жүйелі түрде атамыздың атын ұлықтау, оның өмірбаянын оқып зерттеу, олардың Мұхамеджан Тынышбаевтың еңбектерін жастарымызға жеткізу жүйелі түрде жүргізіліп тұрады. Және біздің мұражайымызда, университеттің мұражайында Мұхамеджан Тынышбаевқа арналған бұрыш бар, оның қолданған заттары және еңбектеріне арналған көрме ұйымдастырылған. Біздің әрқайсымыздың университетіміздің ішінде жұмыс жасайтын, оқитын тұлғалардың барлығының жүрегінде Тынышбаевтың аты мәңгілікке жазылған. Еліміз біз көрсіге кек сақтаған,
қонақжайымыз көл көсір көп мақтаған, 62 тамырда қаны таза қайсар еліміз тереңнен тек сақтаған. Құндар менен сақтар боп біріккенбіз, біз қазақпыз, түбіміз түріктеріміз, күлтегін боп салғанбыз тасқа таңба, тұмардайын ханшайым, Тұрышбай Мұхаммед жадындай жігіттеріміз. Әлімсақтан рухтан наралғанбыз, найзағайдай намыстан жаралғанбыз, сардаладың иесі киесіміз, жерім үшін жан беріп жаралғанбыз. Түңілігі түрілмеген тұран елміз, алтын ұрда тағына мұрагеріміз, айдахармен айуға дес бермеген қар барысы сияқты шұбар елміз. Біз боламыз Тұрышбаевқа атамеген, көшегесігі көгірген батаменен, Ұлытаудың болмаса қасиеті жошқан кеп сол жерге жатам екен. Өралтайым сарарқа атырабым, қарт ертісім жайығым атырауым, қасық қаны қалғанша қорғаймын мен қазақтың қаны сіңген топырағын. Өлімді жаңа жолда келе атып, Тұрышбаев атамыздың әруағына тәрзім етіп жазып едім.